жүретін Сүйінбай Мекебайұлының анасымын. Мен осы ұлттық тағамдарды зерттеп зерделеушімін. 4-5 жылдың көлемінде болды. Қазақтың ұлттық тағамдарын әрқашан стол үстінде қоюды дәріптеп жүрмін. Және де осы үлкен облыстық саханаларға апарып қазақтың ұлттық тағамдарын таныстырып жүрмін. Және де мереке мейрамдарда қазағымыздың ұлттық тағамдары. Атамна қамшыны қалай жасайды? Қамшыны міне терінде тілеміз. Тілгеннен кейін өреміз. Міне 8 таспалы қамшы, 12 таспалы қамшы болады. Мына терден айыл өреміз, ноқты өреміз. Мына құзаған қамшы жасаймыз. Міне тайға мінетін қамшы, жеңіл қамшы, мынадан да ауыр қамшылар болады. Мына жеңіл қамшы тайға мінетін. Құса сөзім. Бұны мен тайға мініп шабам. Шебер әке, өнерлі ана сайысына бір бақыт әнін орындап берейін. Сезімің менен сырласыбай, алудың өзі бір бақыт-ай, сарғайып санам мұң басыбай, сағыну өзі бір бақыт-ай, сарғайып санам мұң басыбай, сағыну өзі бір бақыт-ай, алыста басыл арманым-ай, ойлаудың өзі бір бақыт-ай, жүрекпен сүйген жан жарың-ай, сағыну өзі бір бақыт-ай. Баланың құрты жаңағы баланың тісін қатайтады, жаңағыдегі денсаулыққа өте пайдалы. Сабаның құрты, сосын кейін саңзы, қолдан жасалған балтоқаш, және де бидайымыз, қолдан түктеліп қазанға қуырылған бидайымыз, қазақи бауырсағымыз, содан кейін сармайымыз, және де мынау қызыл ірімшігіміз, мәйек ірімшік деп айтылады. Қызыл ірімшік пен екеуінің арасы кішкене басқаша болады. Бұл мәйектің, малдың мәйегінен ашытылып жасалған мәйек ірімшік. Және де мынау күрішті қуырылып, осындай қазанға құрғақ түрде қуырып жасалған, шайға салып жеуге өте пайдалы. Және де мына тәтті құрамға да бұлай адам тоқ жүреді, қант диабетімен ауырған адамдарға өте пайдалы. Тарымыз, сосын кейін ұсақ бауырсағымыз. Осындай 10 түрлі қазақтың ұлттық тағамдары.